Арыс қаласындағы тойхана ардагерлердің демалыс орталығына айналды. Енді зейнеткерлер мұнда үйлену тойына емес, кітап оқып, бильярд пен үстел, теннисі, және шахмат, дойбы ойнауға жиналады. Ерекше орталықтың ашылуына тілшіміз Жандос Жұмабек куә болып қайтты. Мына үлкен банкет зал тойханаға мүлде ұқсамайды. Енді мұнда бұрынғыдай қатты музыка да қойылмайды. Астатөк дастарханда жайылмайды. Есесіне мұнда ардагерлерге арналған кітапхана, йога алаңы, спорттық жаттығу залы мен бассейн жұмыс істейді. Үлкен кісілер бір сәт тынығып бой сергіту үшін шахмат, дойбы, бильярд, теннис үстелдері қойылған. Жаңа орталықтың ашылуына облыс басшысы Өмірзақ Шүкеев қатысты. Қырық жыл мектепте мұғалім болған зейнеткер Жолдасбек Тұрманбетов мереке алдындағы ерекше тартуға разы. Олар бұған дейін жастар орталығының екі бөлмесін паналап келген. Енді тар жерде тығылмай, кең жерде еркін тыныстап, бос уақытымыздың бәрін осында өткіземіз дейді. Бұрын ардагерлерге арналған ешқандай орын жоқ болатын. Әрқайсымыз әр жерге барып ойнап жүретінбіз. Ал енді қазір мына жерде барлығы осы жерде тұр. Мінекей қалаған уақытыңызда келіп демалуыңызға, ойнай беріңіз, ойнауыңызға болады. Бұрын соңды бұл Арыс қаласында бұндай нәрсе болмаған. Бұл енді бірінші рет болып отыр. Әрине көңіліміздің шығып жатыр, өте керемет, тамаша. Сонымен қатар мұнда миды тынықтыратын сенсорлық бөлме, терапевт дәрігер мен массаж және тұзбен емдеу бөлмелері қарттарға тегін қызмет көрсетеді. Бұрын мұндайды көрмеген арыстық қариялардың қуанышында шек жоқ. Жолдасымыз екеміз көріп, демалып, мына тұзбен емдеу кабинет ашылыпты. Бұл деген өте керемет кабинет. Сол себептен міне ем болсын деп алғашқы ашылу несіне еміне келіп отырмыз. Бізге жасап қойған сыйы сияпаты деп ойлаймыз. Тойхананы ардагерлер орталығына айналдыру идеясы Арысқа жаңа әкім келгеннен кейін пайда болған. Жергілікті билік карантинге байланысты бір жыл бойы бос тұрған ғимараттың иесіне залды жалға беру туралы ұсыныспен шыққан. Жалпы өңірде карантин кезінде тойхана бизнесінен бас тартып, кәсібін жаңа бағытқа бұрғандардың қатары артып келеді. Әлеуметтік қызметкерлердің айлығы бюджет есебінен, қалғаны 70% спонсорлық көмек есебінен болады. Одан бөлек компьютер кабинеті де қарастырылған. Барлық бағдарламаларды әлеуметтік көмектердің бәрімен танысып қарап отыру үшін де осы цифрлық сауаттылығын ашу бойынша да жұмыс жасайды. Әсем ғимаратта қарттардың жиі бас қосып, жиын өткізулеріне, тынығып шығармашылықпен айналысу үшін барлық жағдай жасалған. Арыс қаласында бүгінде екі ұлы отан соғысының ардагері мен 305 тыл еңбеккері бар. 6000-нан аса зейнет жасындағы қария тұрады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, хабар 24, Түркістан облысы.